Назарларыңызда жаңалықтар, студияда Жамбыл Зинулла. Бүгін мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев елімізде тіркелген дипломатиялық миссия жетекшілерімен кездесті. Басқосу тұңғыш президент және тәуелсіздік күні қарсаңында ұйымдастырылды. Мемлекет басшысы өз сөзінде 2019 жылдың еліміз үшін аса маңызды болғанын атап өтті. Рауан Мыңбаев сөз алады. Өткен жылға өкпе жоқ, келер жылдан үміт көп. Бұл сөз тіркесін бүгін Ақордада өткен алқалы жиынға қарата айтуға болады. Мұнда әңгіме оны өтіп бара жатқан жылдың мән маңызы және әлем мемлекеттерімен орнаған қарым-қатынас жайында өрбіді. Елордада 70 елшілік пен 30 халықаралық ұйым өкілдігі жұмыс істейді десек, бірқатары биыл демократиялық корпус нысандарын жаңартып үлгерді. Ал Алматыда халықаралық ұйымдардың жаңа ғимараты ашылды. Еліміздегі дипломатиялық өкілдіктер алдағы уақытта да көбейе түседі деп үміттенеміз. Осы орайда Беларусь және Оңтүстік Корея елшіліктері жаңа ғимаратқа көшкенін айтап өткім келеді. Елорда төріндегі жаңа қоныстарыңыз құтты болсын. Дипломатия саласында көп жыл еңбек еткендіктен бұл жұмыстың қаншалықты маңызды әрі жауапты екенін өте жақсы білемін. Елімізде алыс шағын мемлекеттердегі дипломатиялық өкілдігін кеңейтті. Болгария, Латвия, Эстония, Сербия, Словакия, Португалия және Швейцария астаналарына тұрақты елші жіберді. Екіншіден, биыл тұңғыш президент тарихи шешім қабылдап, билікке басшылардың жаңа буыны келді деді президент. Біз елімізде теңгерімді саяси жаңаруды біртіндеп жүзеге асырамыз. Экономикалық ынтымақтастық және даму ұйымына мүше жетекші елдердің стандарттарына басымдық береміз. Үкімет осы мақсатқа жету жолында батыл әрі нық қадам жасайды. Күшті президент, ықпалды парламент, есеп беретін үкімет Қазақстанның мемлекеттік жүйесінің негізгі нышандары. Президент дипломатиялық миссия басшыларына халық үніне құлақ асатын мемлекет тұжырымдамасын және ұлттық қоғамдық сенім кеңесінің мақсат міндеттерін де түсіндірді. Үкімет азаматтардың тұрмыстық қажеттіліктеріне уақытылы көңіл бөлу үшін жұмыс істеп жатыр. Мемлекет басшысы ретінде қоғамдағы плюрализмді қолдап, оны ілгерілету мақсатында саяси партиялардың дамуына мүдделімін. Сондықтан қазіргі уақытта бейбіт шерулердің өткізілуін реттейтін заңнамалық нормалар қайта қаралуда. Біз барлық мемлекеттік органдардың есеп беруін арттыру үшін азаматтық институттардың рөлін күшейте түсеміз. Биыл еліміздің құқық қорғау саласында ауқымды реформа қолға алынды. Сот жүйесінде де өзгерістер енді. Саясатта ғана емес, экономикада соны серпін пайда болды. Президенттің айтуынша алдағы 5 жылда өршіл әрі батыл мақсаттарға қол жеткізуіміз керек. Мемлекеттік аппараттың саяси тұрақтылығы мен тиімділігін экономикалық өсімнен бөліп қарауға болмайды. Бұл бағытта бірқатар жетістіктер бар. 2019 жылдың 10 айында еліміздің жалпы ішкі өнімі 4,4%-ға өсті. Doing Business 2020 рейтингінде Қазақстан 25-ші орында. Бәсекеге қабілеттіліктің жаһандық индексінде еліміз 55-ші орында тұр. Алдағы 5 жыл ішінде халықаралық рейтингтегі позициямызды айтарлықтай жақсартуды жоспарлап отырмыз. Еліміз көп векторлы саясат ұстанып, сан түрлі құрылымдарға мүшелік етуін жалғастыра береді. Биыл мемлекет басшысы Біріккен Ұлттар Ұйымы бас ассамблеясының 74-ші сессиясына қатысып, сөз сөйлеуі соған дәлел. Сыртқы саясатта жаһандық конфессияаралық келісімге, терроризмге қарсы күреске баса мән береміз деді мемлекет басшысы. Мен сындарлы ынтымақтастықты нығайту мақсатында Ресейге, Өзбекстанға, Қытайға ресми сапармен бардым. Келіссөздер өте нәтижелі өтті. Шанхай ынтымақтастық ұйымының Азияда өзара іс-қимыл және сенім шаралары жөніндегі кеңестің, Евразиялық экономикалық одақтың, тәуелсіз мемлекеттер достастығының саммиттеріне қатыстым. Жыл соңына дейін Қырғызстан мен Германияға сапарларым жоспарланып отыр. Сыртқы саясатта Ресей сынды одақтас елмен мақсат бір, мүдде ортақ. Бұл мемлекетпен барлық бағыттан ынтымақтастық тереңде өтейіз. Қытайда осы тізімде. Біздің ел бір белдеу, бір жол бастамасын қолдайды және осы жобаға белсенді түрде қатысады. Ал Орталық Азиядағы Өзбекстанмен ірі жобалар жүзеге асырылады.
За столицей Казахстана закрепилась роль. Қазақстан астанасы халықаралық өзекті мәселелер талқыланып, шешімі табылатын алаңға айналды. Ал елдеріңіз бейбітшілік және интеграциялық бастамалардың генераторы десек болады. Сондай-ақ, президент мырза, сіздің әлемдік саясаткерлермен кездесулеріңіз бен сапарларыңыз барлық тарапқа оң нәтиже берген атап өткім келеді. Жақында ғана Беларусь басшысымен жүргізілген келіссөздер осы сөз майғақ. Одақта сәрі серіктес елдермен екжақты байланыс өз алдына дүниежүзілік құрылымдармен ынтымақтастық тереңдейді. Осы ретте мемлекет басшысы елімізде Біріккен ұлттар ұйымының орнықты даму орталығын ашу жөніндегі бастамасын еске салды. Себебі халықаралық қауымдастыққа қарата айтылған бұл ұсыныс қолдау тапса, Орталық Азия аймағындағы ықпалымыз арта түседі. Рауан Мыңбаев, президент телерадио кешенінің көмегімен, хабар 24. Қасым-Жомарт Тоқаев ертең Қырғыз Республикасына мемлекеттік сапармен барады. Қазақстан президенті Сооронбай Жээнбековпен кездесіп, екі ел арасында қарым-қатынасты жақсартуға бағытталған бірнеше келісімге қол қояды деп жоспарланған. Қазір ел астанасы Бішкекте қызу дайындық. Қырғыз сарапшылары бұл сапардың символдық мәні бар дейді. Олар мемлекет басшыларының осы кездесуі бауырлас елдердің байланысын одан әрі бекемдей түседі деп сенеді. Бішкекте күн райы күрт суытты. Қар қалың жауып, коммуналдық қызмет өкілдерін біраз әбігерге салды. Табиғаттың шәлкез мінез танытуына қарамастан, мұндағылар қызу дайындалып жатыр. Көше бойындағы мынадай тақтайшаларға мемлекет басшыларының суреттері ілінген, тулар да қаз қатар тізіліп тұр. Қазақ пен қырғыз бұрыннан қоңыс қонған бауырлас елдер, діні де бір, ділі де бір, бірақ кейінгі жылдары арадағы байланыстың бірте үзіліп жатқаны байқалды. Сенімге селкеу түскендей болды. Сөйте тұра тамырын тереңнен алатын түбі бір ұлттардың түбінде ұйысатыны анық еді. Қасым-Жомарт Тоқаев ертең осы іргелес елге мемлекеттік сапармен келеді. Тараптар кездесуінде бірнеше маңызды құжатқа қол қойылады деп жоспарланған. Қырғыздар арадағы байланыстың одан әрі бекей түсетініне бек сенеді. Бұл сапардың символдық мәні бар дейтіні сондықтан. Биыл Сооронбай Жээнбековтің ел тізгінін қолына алғалы 2 жыл. Билікке келгенде алдымен қазақ елімен арадағы байланысты жақсартам деп еді. Ертеңгі кездесу соның нақ айғағы болса керек. Қазақ-қырғыз қарым-қатынасында біраз шиеленістің болғаны белгілі. Сол кезде билікке Сооронбай Жээнбеков келіп, бауырлас қазақ елімен байланысты дамытамын деп еді. Осы 2 жылда мемлекеттер арасындағы тұрақтылық сақталып қана қоймай, стратегиялық әріптестік деңгейіне көтерілді. Былтыр екі ел арасындағы тауар айналымы 900 миллион долларға жуықтаған. Енді сол көрсеткішті еселеу көзделіп отыр. Анығында Қазақстан қырғыз елі үшін даңғыл жол іспетті. Өйткені осы елдің тауарлары Қазақстан аумағы арқылы өзге мемлекеттерге тасымалданады. Шекарадан күніне мыңдаған көлік өтеді. Осы ағынның енді толастамасы анық. Келер жылы Қордай бекетін жаңарту жоспарланған. Шу өзені арқылы жаңа көпір салуда ойда бар. Мұның барлығы сауда айналымына тың серпін әкелетіні сөзсіз. Біздің елге мұнай өнімдері Ресейден тасымалданады. Ал Ресей Қазақстанмен салыстырғанда бізге алыс. Оның үстінде ондағы жанармай бағасы да қымбаттап жатыр. Мұның салқыны қырғыз еліне тиетіні анық. Сондықтан біз мұнай өнімдерін толығымен Қазақстаннан алған дұрыс деп санаймыз. Ол үшін теміржол желілерін дамыту керек. Екі ел арасына шойын жол төсеу бұрыннан айтылып келеді. Сарапшылар мемлекет басшыларының ертеңгі кездесуінде осы мәселе түпкілікті шешімін табады дегенге сеніп отыр. Қазір қырғыздар Қазақстаннан астық алады, металл бұйымдарын импорттайды. Ал темір жол желісі дамыса, алыс-берістің артатыны анық. Мы ожидаем, что Қырғызстанның тау-кен өндірісінде, құрылыс материалдары өнеркәсібінде қазақстандық инвестицияның үлесі басым. Қазақстанда ауыл шаруашылығы саласы да қарқынды дамып жатыр. Біздің сол салада үйренеріміз көп. Сондықтан мен агроөнеркәсіпті кешенді дамытуға бағытталған қазақ-қырғыз бірлескен кәсіпорындарын құру керек деп ойлаймын. Бұл екі мемлекет арасындағы тауар айналымы көлемін ұлғайтуға ықпал етер еді. Қасым-Жомарт Тоқаев пен Сооронбай Жээнбековтің кездесуінде қауіпсіздік мәселесі де қаралуы мүмкін. Содырларға қарсы күш біріктіру, соларға тойтарыс беру маңызды мәселенің бірі. Бұл тақырып арғы күні де тілге тиек етілмек, өйткені ел астанасы Бішкекте ұжымдық қауіпсіздік туралы шарт ұйымы кеңесінің кезекті отырысы өтеді. Дастан Сейілханұлы, Ербол Дайыров, Бақытбек Нұртаев, хабар 24. Бүгін Ақордада мемлекеттік хатшы Қырымбек Көшербаевтың төрағалығымен президент жанындағы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл мәселелері жөніндегі комиссияның отырысы өтті. Жиында мемлекеттік жекеменшік әріптестік шеңберінде шарттар жасасу кезіндегі заңдылықтың жай-күйі талқыланды.
Ұлттық экономика министрлігінің мәліметтеріне қарағанда 2005 жылдан биылғы бірінші қарашаға дейін 671 мемлекеттік жекеменшік шарт жасалған. Алайда кей органдар мемлекеттік жекеменшік әріптестік объектілерінің құнын негізсіз арттырып, біліктілік талаптарына сай келмейтін жеке серіктестермен формалды шарттар жасауға жол берген. Қаржылық сипаттағы құқық бұзушылықтарда жоқ емес. Комиссия мүшелері аталған мәселелердің уәкілетті және жергілікті атқарушы органдардың жұмыс тиімділігін үйлестіру мен талдаудың жеткіліксіздігін атап өтті. Отырыс қорытындысында комиссия анықталған құқық бұзушылықтарды жою бойынша кешенді шаралар қабылдауды тапсырып, қатаң бақылау орнату мақсатында есеп беру жүйесін бекітті. Өздеріңізге белгілі сыбайлас жемқорлық мемлекет дамуына кедергі келтіретін үлкен әлеуметтік кесел. Осыған орай мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев қоғамдағы бұл күрделі проблемамен күрес жүргізудің негізгі бағыттарын белгілеп берді. Біз комиссия мүшелері аталған бағыттарды мемлекеттің басшысының берген тапсырмаларын орындау бойынша нақты шаралар қабылдауымыз қажет. Сенат төрағасы Дариға Назарбаева Татарстан Республикасының кеңес төрағасы Фарид Мұхаммедшинмен кездесті. Кездесу барысында тараптар серіктестік жөніндегі кезекті отырыс жайын талқылады. Шара 9 желтоқсан күні Қазан қаласында өтеді. Бүгінде екі ел арасындағы сауда айналымы қарқынды емес. Ендігі меже өзара сауданы 1 миллиард долларға жеткізу. Жоғары палата төрағасы еліміздің Татарстанмен жан-жақты байланыс орнатуға ниетті екенін атап өтті. Келесі жылы мемлекеттік қызмет түрлерінің 90% интернет арқылы көрсетілуі тиіс. Үкімет отырысында премьер-министр Асқар Мамин осындай тапсырма берді. Енді мобильді қосымшалар арқылы көрсетілетін қызметтер тізбесі толығады. Жалпы елімізде 700-ден астам мемлекеттік қызмет түрі болса, оның 143-і әлі күнге қағаз форматында қалып отыр. Тақырыпты тілші тарқатады. Электронды үкіметке толық көшіп бар саланы цифрландырсақ, біріншіден қаржы үнемдейміз, екіншіден уақыттан ұтамыз. Ол үшін не істеліп жатыр? Алдымен мемлекеттік қызметтерді оңтайландыру жүргізілді. 723 қызмет түрінің 556-сын автоматтандыру бойынша жол картасы жасалды. Қызметтерді электронды форматқа көшіру құжат айналымын 70 миллион құжатқа қысқартқан. Осы жылдың бірінші қарашасынан бастап мекенжай анықтамасы жойылды. Жыл сайын 14 миллионнан аса осындай анықтама беріліп келді. Оларды жою 3-те 3 миллиард теңге шамасында жанама экономикалық әсер береді. Қазір тағы да 27 анықтаманы жою бойынша жұмыстар жүргізілуде. Бұл үшін мемлекеттік органдар ақпараттық жүйелерді интеграциялау жұмыстарын аяқтау қажет. Алайда мемлекеттік органдар бұл жұмыстарды жоспарланған уақытта аяқтамаған. Премьер-министр сын айтып, нақты тапсырма берді. Биылғы жылға жоспарланған жұмыстардың жартысы ғана орындалған, ал қалған 50% орындалмаған. Бұл бюджетті жоспарлау сапасы төмен болуымен байланысты. Қаржы, инвестициялар және инфрақұрылымдық даму, энергетика, экология, білім және ғылым, ішкі істер министрліктері ағымдағы жылдың аяғында жоспардың 100% орындалуын қамтамасыз ету қажет. Қазір электронды қызметтердің үлесі 80%-ке жеткен. Жыл аяғына дейін тағы 70 қызмет түрі электронды жүйеге көшіріледі. Ағымдағы жылдың 10 айы көлемінде 24 миллионнан астам мемлекеттік қызмет көрсетілсе, ал 2018 жылмен салыстырғанда корпорацияға келіп алған қызметтер 4 миллионға азайды. Бұл азаматтарды электрондық қызметтерге оқыту бойынша ауқымды жұмыстардың нәтижесі. Жыл соңына дейін мемлекеттік қызметтердің 80%-на халық интернет арқылы қол жеткізе алатын болады. Біздің алдымызда келесі жылдың соңына дейін осы көрсеткішті 90%-ға дейін жеткізу міндеті тұр. Цифрлы Қазақстан мемлекеттік бағдарламасына сәйкес 2020 жылы Қазақстан Біріккен Ұлттар Ұйымының электронды үкімет дамыту индексінде 28 орынға шығу керек. Бүгінгі таңда біз 39 орындамыз. Мемлекеттік бағдарламаның нысаналы индикаторына қол жеткізу үшін шаралар қабылдау қажет. Үкімет басшысы мобильді құрылғылар арқылы көрсетілетін қызмет түрлерін көбейтуді тапсырды. Қазір арнайы қосымшалар арқылы 31 қызмет түрі көрсетілетін болса, ол жалпы қызметтің тек 4%-ін құрайды.
Ақсәуле Байменшина, Наурыз Базаров, Хабар 24. Мемлекеттік қызмет түрлерін электронды түрде түрлі қосымшалар арқылы, атап айтқанда Егов Мобайл қосымшасы арқылы да алуға болады. Қазір Өскемендегі халыққа қызмет көрсету орталығының мамандары тұрғындарға осы қосымшаны телефондарына орнатып, пайдаланудың жолдарын үйретіп жатыр. Бүгінде Шығыс Қазақстан облысында 20 мыңға жуық тұрғын қызметтің осы түрін ұялы байланыс арқылы алады екен. Предоставляется на данное время. Бұл қосымша арқылы қызметтің барлық түрі көрсетіледі. Зейнетақы құжатын әзірлеу, сотталмағаны туралы және қозғалмайтын мүлікке қатысты да анықтаманы алуға болады. Түрлі жәрдемақыға қатысты құжатты да осы қосымша арқылы рәсімдеуге мүмкіндік бар. Ең бастысы уақытты үнемдейсің. Бұл халыққа қол жетімді, мысалы компьютер арқылы кез келген анықтамаларды алуға болады. Бірақ та кейде соңға барып та алып отырам, өйткені кейбір анықтамаларды алу ыңғайсыз болады. Жаңа үйіміз алғашқы қысқа шыдас бермейтін түрі бар. Бір топ қызылордалық осындай шағыммен арна тілшілеріне хабарласты. Сырдарияның сол жағалауынан пәтер алып, қоныс тойын тойлаған тұрғындар қуанышымыз ұзаққа созылмады дейді. Күн суыта салысымен газ пештері істен шығып, су көтерілмей жылу беру қиындаған мәселені тілші баяндайды. Сұлу Сырдың сол жағалауында өз үйім өлең төсегім болады деп қуанышша қойнына сыймағандардың бірі Мұхит Төлегенов. Көшіп келгеніне 2 ай болған тұрғындардың құрылыс компаниясына өкпесі қара қазандай. Тірнектеп тиыннан тиын құрап алған баспанасы қазір бас қайғысына айналды. Терезенің шеткісін гүлдеп тұрады жел. Гүлдеп мына резинкесінен гүгіп өтіп жа. Есіктері дұрыс жабылмайды. Балкондың есігі, ложаның есіктері дұрыс жабылмайды. Екі күн газ болмады. Ана газ деген таңғы сағат 8-ден бастап істей алмай жатты. Ана жақтан соң кешке су жоқ, газ жоқ. Үйде сонымен шайнықпенен отырдық. Дірілдеп тоңып отырдық. Жаңа шағын ауданның тағы бір мәселесі ауыз су. Ұзақ жылдар сарыла күтіп пәтер кілтін зор ілтипатпен алған тұрғындар суға жармай отырамыз деп тіпті ойламаса керек. Су көтерілмейді 5-ші этажға. Сосын мына есікті алып тазаланбайды. Ақшасын төлеп жатырмыз. Мына есіктердің бәрі дұрыс жабылмайды. Резинкелердің бәрін ауыстыру керек па білмеймін ғой енді. 7 миллион 800 мың қалды мен мысалы. Бұл 19 жыл ғой енді. Иә. Кеше жақындалды ғой бәрімізге. Сол проблема. Сосын сыртқы подъездіміздің есігі жабылмайды ғой шым. Ашық тұр ғой шым. Төбеден тарсылдап, моржадан төнімен күнімен балалары барлар шошып ұйықтай алмайды. Шуылдап үйдің жаңағы ішкен суымыздың өзі дарияның суы ма, ішінде фильтр қойдық міндетті түрде қойындар дегесін. Ол фильтрдің өзінің ішінде астында мынандай мөлшерде үлкен көп құм жиналып жатыр. Күнде біз су емес, почти құм ішіп жатқан сияқтымыз. Салған мекемелер де, жобаны салған мекеме де, не акиматта ешкім ештеңе істеп жатқан жоқ. Сапасыз үйлерді тастап барлығы кетті. Бұл үйлердің ерекшелігі әр пәтер автоматты газ қондырғысы арқылы жылытылады. Алайда тың жобаның шикілігі көп болып шықты. Көгілдір отынның жалыны шығатын мұржалар техникалық талаптарға сай емес. Бұл жерде көрсетілген кемшіліктер негізінде проекті бойынша біз жасап тұрмыз барлығын. Проекті бойынша кемшілік болып тұр біз. Біздің тарапымыздан біз проекті бойынша ешқандай ақаулар болмау керек тұғын негізінде. Енді біз өз тарапымыздан мұржалардың барлығын утилизеттік. Бір алдағы 2 жыл гарантиямыз бар. Соған байланысты басқа да кемшіліктерді қолымыздан келгенше өтейміз. Бұндай үйлер бірінші рет салынып жатыр бұл жағынан. Осындай комбинированный пештер бірінші рет қойылып жатыр да, сосын новинка болып тұр бұл біз жағынан. Сол күннің суытуына байланысты осындай конденсат жиналып тұр енді ары қарай. Алда қыссақ дағыз көреміз енді. Проекті жобалаушы мекемемен бірлесіп өзіміз шешім қабылдаймыз енді ары қарай. Біздің мердігерлердің 2 жылдық кепілдігі бар. 2 жылдың ішінде барлық кемшіліктер орнына келтіріліп жатыр. Осы күнге шейін осы салада енді қалада істедік. Ар шағым ел болғасын болады, бірақ дегенмен барлық үйлер өз қалпына жобасы сметалық құжаттарға сәйкес іс жасалып жатыр. Оны тексеріп, тиісті органдар тексеріп жатыр, бірақ барлығы заңдыққа сәйкес істеліп жатыр. Енді ішінара болып жатқан кемшіліктерге ол мердігерлер өздерінің қаражат есебінен кемшіліктерді жойып жатыр. Сондықтан ол кемшілік жөнінен болса, уақытылы хабарласа ол мердігерлер орнына келтіреді. Соңғы 3 жылда Қызылордада 10-нан астам шағын аудан пайда болды. Сырдарияның сол жағалауына жұрт биылдан бастап қоныстана бастады. Жалпы жыл аяғына дейін тағы 720 мың шаршы метр тұрғын үй пайдалануға беріледі. Игілікті іс әрине. Дегенмен сырбойлықтар құрылыс қарқынымен қатар сапасына да көңіл бөлінсе дейді. Қамбар Бекенов, Қанат Еңсебаев, Айтмұхамед Байділдаев, Қызылорда, Хабар 24. Түркістанда жылу құбырынан шыққан ақауға байланысты тұтас бір мөлтек аудан жылусыз қалды.
көп қабатты тұрғын үйлерді айтпағанда мектептер мен балабақшалардың да іші азынап тұр. Бұл олқылықтың қашан ретке келетінін әзірге ешкім нақты айта алмайды. Белгілісі, жылу жүйесіндегі келеңсіздік үшін 4 қызметкер жұмысымен қоштасса, біреуі тәртіптік жауапкершілікке тартылды. Қарашаның қара суығында бір сөн қаққан жұрттың жанайқайымен тілшіміз Жандос Жұмабек танысып қайтты. Жылу жоқ қой. Қара суыққа қақталып, жылуға жармай отырғандардың бірі Әбдірайымовтар отбасы. Бұл пәтерде екі қарт кісі мен жас балалар бар. Жартып жылу бермегендіктен түнмен тоңып, дірдектеп шықтық дейді отағасы. Жаураған соншалық балалар үйде сырт киіммен жүр. Бел жылудың вообще жылу жоқ. Жылу мәз емес. Вообще. Күндіз әшіл кішкене бір жағат. Түнде вообще жаққа мен ешқандай жағы жақпа түнде. Күндіз жағат бұрқырап тұрып. Бол жылу келмейді ешқандай. Подаш жоқ қой. Бұл әйелдер кеше әкімшікке барған екен. Осы подъездің әйелдер. Білдіреміз, істейміз деген істемейді. Қақан. Енді осы қой күн көргеміз енді аламыз енді. Киіммен жүреміз осы. Киіммен жатамыз. Жылу тек көп қабатты үйлерде ғана емес. Қаладағы орталықтандырылған жылу жүйесіне қосылған барлық әлеуметтік нысандарда да жоқ. Орталықтандырылған жылу жүйесіне қосылған 2 мектеп, Сәкен Сейфуллин және 17 мектептерімізде шамалы қазір төмен көрсеткіш болып тұр. Ол 16-17 градусты көрсетіп тұр. Қала бойынша ақау болғаннан кейін жылу жүйесінде осы кешегі күннен бастап төмен градус көрсетіп тұр. Шаһардағы 2300-ден астам бала білім алып жатқан Ататүрік атындағы номері 17-ші мектеп гимназиясына да арнайы бардық. Мұнда да сабақ бөлмелері азынап тұр. Мұғалімдер жылудың мардымсыз екенін айтып шағымдан. Күн жылда бір 30-35-40 сол жолда келіп тұрды. Ол күн жылда білінбейді жылы. Енді кеше суығаннан кейін одан көтерілмесе көтерілмеді, сол күйі қалды. Білім ошағы жылу болмаған соң 2-ші ауысымның сабақ кестесіне өзгеріс енгізген. Мұнда оқушылар 30 минуттан оқып жатыр. Мынау 6-шы, 7-ші, 8-ші сабақтарда, әсіресе түстен кейінгі ауысымдағы сабақтарды біз 30 минуттан қоюға біз арнайы шешім шығарып, оны мектепшілік арнайы бұйрықпен бекітіп қойдық. Әсіресе кешкісін ауа райы суық кетуіне байланысты бізде балалар жаурап қалмасын деген осы мәселені де шешіп отырмыз. Сол кішкентай кластың жалпы сынып жетекшілеріне біз қосымша тоқ көздерін қосуға да рұқсат бердік. Жылудың жырын айтып, жылу орталықтарына да бардық. Ондағы мамандар жер астындағы құбырлардан ақау шыққанын айтып ақталды. Бүгінге дейін бірнеше жыртықты бітеген, қалған ақауларды іздеп жатырмыз дейді. Оны қала әкімі өз бақылауын алыпты. 2-3 тәулік бойы қызметкерлеріміз күні-түн іздеп бүгін күнде тауып отыр. Қазір жайлап орнына келтіру жұмыстары атқарылуда. Мен қазір басына шығып өзім қарап отыратын боламын. Жылу үйіне жетпеген күндеріне әрине бұл жылу орталығы жеңілдік көрсететін болады. Қазір қалада бүлінген жылу құбырын қалпына келтіру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Осы іске қатысты қызметтік тексеру де басталған көрінеді. Егер жауаптылардың кінәсі дәлелденсе, жазасын алады. Бірақ көк түтінге тұншығып, суыққа тоңып, дірдектеп отырған түркістандықтар үшін қазір біреудің жазаланған емес, жылудың тезірек берілгені маңызды болып отыр. Жандос Жұмабек, Самат Нағашбекұлы, Хабар 24, Түркістаннан. Алатырау облысына қарасты Дастор кентіндегі кәсіпкерлер мен тексеруші органдар арасында шу шықты. Мақат аудандық тауарлар мен көрсетілетін қызметтердің сапасын тексеру және қауіпсіздігін бақылау басқармасының мамандары кент базарында тұрған тауарларды тексерген кезде 40-тан астам саудагердің сатып отырған бұйымдарында тиісті сертификат болмай шыққан. Алайда құзырлы орган өкілдеріне базардағылардың айтар өз уәждері бар. Екі тарапты тыңдап қайтқан тілшіміз Арыстанбек Кенже әңгімелейді. Осы базардағылар бәріне барамыз, аламыз, киімді үстімізге киіп сөйтіп жүріп жатыр. Мен қарапайым халық ретінде айта аламын. Дастор кенті әкімдігіндегі жиынның ұйымдастырушы жергілікті қоғамдық бірлестіктің бірі болатын. Шағын және орта бизнес өкілдерінің арыз шағымдарын жинаған бірлестік бүгін екі жақтың өкілдерін беттестірді. Таудың басы тасымалданған тауарларға тиесілі сертификаттың болмауы. Ереже бойынша ондай тауарларды ел аумағында саудаға шығаруға мүлде тыйым салынған. Десек те кәсіпкерлердің де өз айтары бар. Мен Алматыда бірталай жерге барып сұрадым. Сертификат беріңіз десем, сертификат та бермейді, накладной да бермейді, чек те бермейді. Береді, мен Сулпак, Технодом, сондай үлкен нелер береді. Бірақ оны тауармен сатып ала алмаймын, оныкі удай қымбат. Оны халық алмайды. Енді сонда біз қалай жұмыс жасаймыз? Алайда заңның аты заң, ол орындалуы тиіс. Себебі сапасыз тауарлар адамдар саулығына кері әсер етіп жатса, жауап беретін біз дейді құзырлы орган өкілдері. Қазір істің алды сотқа жеткен. Іріктелген сәйкессіз өнімдерге біздер нұсқама бердік. Нұсқама орындалмады, сол себепті біздер бұл материалдарды сотқа жібердік. Әрі қарай сот шешімін шығарады. Бүгінде Мақат Дастор кенттерінен сертификатсыз тауар тасымалданған 27 кәсіпкер анықталып отыр. Енді олардың әрқайсысына ең аз дегенде 250 мың теңге айыппұл салынады.
Тасор кентіндегі ең пайдалы деп аталатын осы орталық базардағы күндік тауар айналымы 300 мыңға жетпейді екен. Сондықтан мұндағы сатушылар банағы құзырлы орган саған 250 мың теңгені айлап емес, жылдап таба алмаймыз деп қорқып отыр. Мен азынан кешке дейін тұрып, қазір 8400 теңге сауда жасадым. Пашын ашпай кеткен қыздар да бар. Бізде Тасорда сауда жай. Қарапайым халық енді қиналып тұр қазір. Бүгінгі кездесуге құзырлы орган өкілдеріне өзге кәсіпкерлерді қолдау ұйымдарында басшылары қатысты. Олар ушығып тұрған мәселені аудан шеңберінде шешіп көрмек. Бүгінгі жиынның қорытындысы бойынша хаттама жасақталып, кәсіпкерлерден түскен өтініш бойынша тиісті органдарға жазбаша түрде өтініш берілетін болады, ұсыныс берілетін болады. Көп болып кеңесте арба сынбай өгіз өлмейтін жол табылар, жиналғандар соған сеніп тарасты. Қалай дегенмен де аядай ауылдағы кәсіп иелерін тұншықтыра отырған жағдай аяқсыз қалмауы тиіс. Себебі бұлардың әрқайсысы нәпақасын таудадан айырып, мемлекетке екі сүйемек күн көріс қамында жүрген жандар. Арыстан Бекенжан, Амантай Мантинов, Жандос Рахматуллин, хабар 24, Атырау облысы, Тастор кентінен. Орал қаласында Вальдорф бағытындағы мектеп гимназиясының 3-ші сынып оқушысына вирусты менингоэнцефалит диагнозы қойылды. 10 жасар бала 21 қараша күні жедел жәрдеммен облыстық балалар ауруханасына түсті. Келесі күні инфекциялық ауруханаға жатқызылған. Қазір науқастың жағдайы жақсы. Мамандардың мәлімдеуінше мұндай сырқаттар уақытылы қаралса, толық жазылады. Көп жағдайда баласы сол мектепте оқитын өзге ата-аналар өз бүлдіршіндерінің денсаулығына алаңдайтыны жасырын емес. Бұл ретте вирусты менингитті мидың іріңді қабынуымен сипатталатын менингококты инфекциямен шатыстырып, үрейленбеуін сұраймыз дейді дәрігерлер. Junior Eurovision 2019 байқауының жеңімпазы Ержан Максим бүгін Алматыда баспасөз мәслихатын өткізді. Естеріңізге сала кетейік, Польшаның Гливице қаласында өткен дүбірлі додада жерлесіміз 2-ші орынды иеленіп қайтты. Жас әнші баспасөз өкілдерімен кездесуде 19 елдің дарында балаларға қатысқан ән байқауында алған әсерлері мен қызықты жайттарымен бөлісті. Тілшіміз Алуа Махамбет толықтырады. Ұшақтың бір сағаттай кешігіп қонуы Ержан Максимді күтіп алуға келген жанкүйерлердің көңіл күйіне еш әсер еткен жоқ. Сағат тілі түнгі үштен өткенде жиналған халық сүйікті әншісін ыстық ықласпен қарсы алды. Құшақ-құшақ гүлде, қошеметте бәрі Ержан үшін. Алыс жолдан шаршап келгеніне қарамастан Ержан мен анасы Гүлмира Әлібек, хабар арнасының директоры Динара Бисембина және меценат Арман Бакиевтің қатысуымен өткен баспасөз мәслихатына келді. Сауалдар негізінен Ержанның көңіл күйі, байқаудан алған әсерлер туралы болды. Енді өзім өлем, екінші орында жаман дәреже емес, қобалар жамаймын, жәйде өкінбеймін. Мен, наоборот, өзімнің еліме, Қазақстаныма осында екінші орын алып бергеніне көп-көп рахметімді айтамын. Байқауда қазылар алқасының шешім бойынша ең көп дауысты жерлесіміз Ержан Максим жинап, ол бірінші орынды еленіп тұрған еді. Алайда онлайн дауыс беру нәтижесінен кейін поляк қызы бірінші орынға шығып, Ержан екінші орынды еленді. Бірақ ғаламторда әлемнің түкпір-түкпірінен нағыз жеңімпаз Ержан Максим деген пікірлер айтылуда. Тіпті қазақ тілінің әуезділігіне сүйсініп, осындай ұлды дүниеге келген қазақ топырағына, әсіресе ата-анасына алғыс айтқандар өте көп. Қазақстан мықты болды, жақсы болды деп барлығы қаншама жанымызда жана Италиядан келген делегация болды, Португалиядан көп деген барлығымызға премьер-министрлеріміз жақын болды. Бәрі жеке-жеке келіп Ержанды құттықтаған кезде қаншама халық риза болған кезде біз барлығында үміттестік. Ержаннан журналистер байқау кезінде қызықты сәттермен қатар қандай қиындықтар болғанын сұрады. Сахна алдында кішкене қиындықтар болды. Ол кезде біз құлап-құлап мониторный наушник дейді ғой енді. Мониторный наушникті киіп айттық. Сол жерде менің құлағыма сол сыймай қалды. Өйткені менің құлағым құттай. Сосын маған қиын болды. Сосын құлағыма скотчпен жабыстырып тастады. Хабар агенттігі Ержан Максимнің жеңіске жетуіне барынша қолдау көрсетті. Себебі хабар агенттігі Еуропалық хабар тарату одағының қауымдасқан мүшесі болып табылады. Яғни Junior Eurovision байқауына үміткер ұсыну мүмкіндігіне ие.
Тұр мысалы Данеля Төлешіні жерсек, бірінші рет, екінші ретте бүгінгі осы жылда біз Ержан Максимді жібергенбіз. Ержан бар қазақстандықтардың үмітін ақтады деп ойлаймын. Хабар арнасының басшысы, агенттік бұдан әріде жастарындардың танылуына мүмкіндік жасап, осындай жобаларды жалғастыратынын айтты. Ал Ержан қазірдің өзінде байқау жеңімпаздарымен Польшада ән жаздырып қайтқан. Енді басқа да дүбірлі додалардан қалмаймын дейді. Болашақта сол елде өзінің жеке концертін беруді де жоспарлап отыр. Алуа Махамбетұлы, Нарымбек, Мұхит Құдықбаев, Хабар 24, Алматыдан. Әзірге айтарымыз осы, ден қойып тыңдағандарыңызға рахмет.